Бішкектегі мектеп гимназияның бірінде соғыс қаһармандарына арналған патриоттық бұрыш ашылды. Кезінде мұнда жаяу әскер училищесі болған. Онда Рахымжан Қошқарбаев пен Кемел Тоқаев білім алған. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Фрунзе жаяу әскер училищесі 1941 жылдың 21 маусымында ашылған. Түлектері түрлі шайқастарға қатысып, ерліктері үшін жоғары мемлекеттік ордендермен марапатталып отырған. Сондай мәртебеге ие болғандардың бірі Рейхстагқа ту тіккен Қазақстанның халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев. Батырларды бүгінгідей бейбіт өмір сүруіміз сол қаһармандарымыздың жетістігі. Сондықтан олардың есімдері мәңгі есімізде болу керек. Мұны өскелең ұрпақтың білгені аса маңызды. Сол себепті де біз соғыс ардагерлері жайлы көбірек айтып отыруымыз қажет. Фрунзе жаяу әскер училищесінің тағы бір түлегі Кемел Тоқаев. Мұнда оның әскери жетістіктеріне арналған стенд бар. Онда Кемел Тоқаевтың қандай марапаттарға ие болғаны туралы жазылған. Солардың ішінде Отан соғысының 1 және 2 дәрежелі ордендері мен ерлігі үшін берілген 2 ордені бар. Соғыс қаһармандарының арқасында еркін және бақытты өмір сүріп, осындай шараларды өткізіп отырмыз. Меніңше, мұндай бұрыштар бүкіл мектепте болу керек. Сонда батырларымыздың есімдері әрқайсымыздың есімізде қалады. Бұрынғы Фрунзе жаяу әскер училищесінің орнында бүгінде 33-ші мектеп гимназиясы жұмыс істеп тұр. Ғимарат тарихи ескерткіштер қатарына қосылып, мемлекеттің қорғауына алынған. Келешекте мұнда соғыс ардагерлеріне арналған мұражай ашу жоспарда бар. Жұлдыз Атагелдиева, Бақыт Шырмашев, 24 KZ, Бішкек, Қырғызстан.